Ассаламуғалейкум, қадырлы көрермен, эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы белгілі ақын Құлкерім Елемес. Құлкерім аға, студиямызға қош келдіңіз. Сіз мынау үркіншілік жылдары бас сауғалап атамекеннен үдере көшкен бабалардың ұрпағысыз. Жалпы туған жеріңіз туралы алған тәрбиеңіз жөнінде әңгімелей отырсаңыз. Иә, өзің айтқандай, енді біздің әкеміз 31-ші жылы осы Алматы облысы Кеген ауданын, ол кезде Кеген ауданы болып есептелінетін Кеген ауданынан Арғыбетке 5 жасында өткен екен. Иә. 5 жасында өтіп, сосын артынан енді әкесі де ерте қайтыс болып кетеді, анасы да ерте қайтыс болып кетіп, сосын бұл жерде өмірін сүріп, өсіп, сосын ары қарайғы жерде сол Шығыс Түркістанда жаңағы үш аймақ деген жаңағы төңкеріс болған, соған қатысып аман есен қайтқан екен. Сосын жаңағы білеуі ішімасы деп қояды, жаңағы сол жерде жұмыс істеген, артынан мал бағып өмірін сөйтіп өткізген. Әкеміз өмір бойы жаңағы осы елін, әкесінің айтқанын бала кезіндегі соны есіне үнемі алып отырады ғой. Біздің еліміз мынау осы Қазақстан еді, сөз жүрден келіп едік, біздің өміріміз жетпейтін шығар, сендер сол елге оралыңдар, сол елге барыңдар, сол менің еліме, яғни сенің ата-бабаңның қаны төгілген басы жатқан жерге деп сөйтіп үнемі айтып отырады. Атамекенді көру бақыты бұйырды ма ол кісіге? Көру бақыты бұйырды Құдай оңдағанда, иә. Ол кісі сөйтіп ананың 5 жасында өткен адам ол жақта 65 жылын сол жақта өткізді. 65 жылын сол жақта өткізіп, 70 жасында қайтадан қайтып осы 95-ші жылы, 96-ші жылы Алматыға, мен 94-ші жылы мен Алматыға келдім. Ол кісі 96-ші жылы осы Алматыға келді, артынан 4 жыл өмір сүрді осы Алматыда. Сөйтіп осы жерде қайтыс болды қазір осы Алматыда, Райымбек деген ауылда сүйегісі жүрді жатыр. Қазақстанның өз тәуелсіздігін жариялауы сол кезде енді 30-ды иектеп қалған сізге, жалпы сіздің ауылға қалай әсер етті Арғыбеттегі ағайынға? Оны айту деген енді қазір енді 20, мен келгелі 22 жыл болды. Сондықтан кішкене салқындаған шығар енді. Дегенменен ол кездегі оны айту қысқасы тілмен айтып жеткізгісіз сондай қуанышты жағдайда болды. Қазақстанның тәуелсіздігі жарияланған кезде, мысалы енді сол кезде менің айналамда өзім көрген қазақтардың түніменен мысалы жаңағы ұйықтамай бір-біріне барып қысқасы жаңағы жылап еңіреп жаңағы сондай бір көңіл күйді, әсіресе жастардың енді біз ол кезде жас болдық шынын айтқанда, жас дегенде енді 30-ға таяп қалған кезде, дегенменен ол сол бір керемет жаңағы солай бізге нағыз жаңағы отанды аңсап жүрген кезіміз болады. Сондықтан да біздің екі сөзіміздің бірі деп айтуға болады. Біз ол жерде жасап жатқанымызбен біздің бүтін жан дүниеміз осы Қазақстанда болады ғой шынын айтқанда. Тура солай еді. Сондықтан да оның тәуелсіздік алуы ол енді айтып тауысқысыз бір қуанышты жағдай болды. Шүкір ететін жағдай болды. Отан дегеннің қадірі шынын айтқанда. Отан дегеннің қадірі көбінде отанның сыртында жүрген кезде өте білінеді. Және ол сол кезде оның сондай керек дүниедегі адам баласына ең керекті нәрсенің отан екендігін, ең ыстық құшақтың отан екендігін білесің. Оның айтып жатса тауысқысыз мысалы. Ол отан дегенде бір өз табиғи еркіндік болады. Табиғи еркіндік болады. Және отанның сыртында жүрген адамдарда табиғи еркінсіздік болады қыз. Бәрібір өгейліктің ызғары сезілмей тұрмайды дейсіз ғой адамның. Сөзсіз ғой, сөзсіз ғой. Сол өгейліктен қызығы сіз отаныңыз осы Қазақстан тәуелсіздік алған кезде біз содан құтылғандай болдық қызығы. Құтылғандай болдық. Бір жан дүниеде бір рухани құтылыс болды қызығы. Адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін екі түрлі оймен келетіндер бар ғой. Біреуі жаңағы маған не бересің деп келеді, біреуі мен не бере аламын отаныма деп келеді деген сияқты. Сіз қандай ойда болдыңыз осында келген кезде? Алғашқы осы атамекеннің топырағын
басқан кезде қандай сезімде болдыңыз? Жан дүниемдегіні Құдай біледі деп ойлаймын. Біз дәл істеп жатқан, өкіметтің жұмысында істеп жатқан, және осы жерде өкіметтің жұмысын істеу үлкен орында оңай емес болады. Өкіметтің кадры болып істеу. Сіз оқығаныңызға қарамастан солай қиын болады. Сондай бір жағдайда мен мысал жаңағы Іле газеті деген газетте сол кезде бөлім редактор болатынмын. Әйелім жаңағы ода сол редакцияда жаңағы аудармашы болады. Қысқасы біз жаңадан үйленгеніміз 3-4 жыл ғана болған. Мен осылай кететін кезде айтып тұрмын. Сонда жаңағы осының барлығын қысқасы тастадық та болды бізге жаңағы тәуекел сол елімізге барайық. Мен шынымды айтсам, мынау Қостанайда сол кезде Лелин деген аудан бар екен. Аты солай аталады ғой. Сол Лелин ауданы жаңағы біз сырттан қазақты шақырамыз деп жаңағы қазақ әдебиетінде бір мақала жариялады. Содан кейін мен сол жерге хат жаздым, мен барамын деп. Хат жаздым. Сонда енді ол соны батысқа таман тән екен енді қысқасы да, солтүстікке иә. Сонда енді соған олар шақыратын болды. Сөйтіп жүрген кезде Алматыдан бір кісі барды да, бүгісі мені шақыратын болды. Соны айтайын деп тұрған, сол енді қызмет істеп жүрдік. Бір қызмет істеп жүрген, мысалы бір баспасөзде қызмет істеп жүрген адамның ана жерде бір малшылыққа шақырса баруы дегеннің өзі де бір, мысалы жаңағы ол ақылға сыймайтындай бір немене, бір ақылға сыймайтындай дүниеде. Бірақ енді соны шынын айтқанда неге дегенде отанға болған құштарлық оны. Біз осы жерге келсек, мал бақсақ та мейлі, айтып шекарадан өтіп жығылсақ, не істесек те мейлі қысқасы жаңағы. Деген ой болып сол жерге немене бердім мен жаңағы. Өзімнің баратынымды айттым. Содан олар мені шақыратын болды. Сөйтіп жүрген кезде Алматыдан бір жаңағы осы жерде мына кезінде спорт газетін істейтін Жүсіп Қисымов деген кісі бар еді сол. Сол кісі барып қалды. Сол кісімен таныстым, сосын ол кісі шақыратын болды. Оғыз сол Атыраудың адамы тұрмын айтқан. Ал енді мен мысалы жаңа мына осы Нарынқол кегенің қазағымын, арғы бетте тұрғаным менен. Әкем сондай. Сондықтан соғыс сөйтіп шақырды. Атамекенге келген азаттық сіздің шығармашылығыңызға да өзінің бір әсерін тигізген болар. Ол сөзсіз ғой. Өйткені жаңағы үлкен әдебиет осы жерде болатын ғой. Тіпті ол жағынан да. Сонымен қарамастан жаңағы екі отан көрдік біз. Мен сұрынген осы Қазақстандағы бұл тәуелсіздік деген және еркіндік дегеннің не екенін, мына бізді кейде өлі әзірге шейін айтып жатамыз, бізде еркіндік, тіпті жаңа сөз еркіндігі жоқ деп айтып қалатын бір пендешілікке барамыз ғой біз. Айналып қана кетейін. Еркіндік дегеннің және сөз еркіндігі дегеннің не екенін бізден сұраса болады негізінде. Бұл біздің елімізге Алла Тағала тәуелсіздікті ғана берген жоқ. Тәуелсіздікке тән барлық тәуелсіздікті берді бізге. Барлық тәуелсіздік. Дінімізге қайттық біз бірінші. Ол мүлде жаңағы кешегі қоғам ғасыр бойына бір ғана нәрсемен күрескен ақиқат болады ғой. Ол дінмен күрескен. Неге адамдардың жүрегі діліндегі ақиқатты алып тастаса, одан кейінгі жерде олардың ол халықты игеріп алу өте оңай болады ғой. Сол үшін ғасыр бойы тұрақты жоспарлы түрде істеп келгені ол жаңағы біздің қазақ халқының бойында хақтың дінін алып тастау үшін күрескен. Міне осы ақиқатқа айтып келді ғой бірінші. Сонымен бірге сөздегі еркіндік келді. Қысқасы тәуелсіздік қалай келді? Барлық жағынан бізге еркіндік келді. Соны кейде біз әуелі бағалай алмай қалып жатамыз. Осы күнге дейін тіпті әуелі керек десе. Ал біз өз басымыз сол мысалы жаңа тосқауыл дегеннің не екенін көргенбіз. Әке шешемізге жасаған ықпалынан және соларға жасаған ықпалдың бізге қалай өткенін көргенбіз. Сондықтан мына біз көп жағынан тіпті еркіндікке тән барлық тәуелсіздікке біз алхамдулилла осы тәуелсіз Алла Тағала берген осы тәуелсіздік арқылы қол жеткіздік. Мен соған жан дүниеммен сезіндім және соны шығармамда қолымнан келісінше соны бейнелеуге тырыстым. Ең бастысы Құдай Тағала бізге хақиқат дінін берді және соның үстіне құрылған ақиқат отанын берді ғой алхамдулилла. Сіз атамекенге оралғаннан кейін егемен Қазақстан,
Қазақ Ел сияқты газеттерде жалын баспасында қызмет атқардыңыз. Иә. Жалпы сол жақта да жаңағы газет журналдарда жұмыс істедіңіз. Осы ол жақтағы басылым мен біздің мынау тәуелсіз Қазақстандағы басылымдарда жұмыс істеудің арасында бір творчество болып қандай бір айырмашылықтарды байқадыңыз? Біз жерде бірінші еркіндік бар, сөз еркіндігі бар. Жаңағы тәуелсіздік еркіндігімен қоса сөз еркіндігі. Сөз еркіндігі деген сөз адамның діл еркіндігі ол. Ділдегі діттеген дүниесін айтқысы келген нәрсесін бүкпесіз айта алатын еркіндік деген. Дәл осы біздің Қазақстан баспасында, баспасөзінде бұл сол кездің өзі тіпті керемет болатын. Қазірдің өзінде сол қалпын өзгертті деп айта алмаймын мен. Мысалы мен қалаған нәрсемді айта алдым. Ойыма қандай нәрсе келді, соны айта алдым және айтып келе жатырмын осы уақытқа шейін. Ешкім сен мына сөзді неге айттың деген тосқауыл болған жоқ. Күні бүгінге дейін 22 жыл болды мен келгеніме. Тәуелсіздіктің қадірін, елдің қадірін, жердің қадірін әрине мынау арғы беттен келген ағайын айрықша терең түсінеді. Ал енді осы тәуелсіздікпен бірге келген нығметтерді әлі де сезіне алмай жүрген отандастарымызға не айтасыз? Ол өкінішті. Ол енді ол мүмкін оған жаңағы қолындағы дипломы көмектеспей жатқан шығар, яғни соған лайықты білімденбеген шығар. Ал болмайтын болса ше, біз шүкір ететін нәрсе көп. Біздің қазіргі жағдайымыздың өзі Құдайға шүкір ол шынын айтқанда. Сондықтан ондай жаңағы көзқарастардағы азаматтар Құдайдан тілеймін, ол көп ұзамай жаңағы олар өзі қайтадан түсінікке жетеді деп ойлаймын. Өйткені біздің жаңа айтып отырмын ғой, бізде мүмкіндігіміз өте жоғары шынын айтқанда. Құдайға шүкір, Құдайға шүкір, бізде жаңағы барлық еркіндік бар әзір. Құдайға шүкір, біз қанша айтқанменен енді бұл біздің айналамызда үлкен алпауыт елдер жасап жатыр да. Мысалы жаңағы Россия бар, мына жағын қарасаң, мына жағын қарасаң Қытай бар. Ол өте үлкен мемлекеттер ғой шынын айтқанда, әлемге ықпалын жасап отырған мемлекет. Осындай мемлекеттерменен біздің шекаралас жаңағы көршілес болып отырғанымыз әр бақытымыз, әр ойлантатын дүние. Дамуымызға түрткі болатын да жағдай ғой бұл енді. Дәл бұл дамуымызды қысқасы бізді ұйықтатпайтын, қалғытпайтын. Бізді оятса осындай нәрселер оятуы керек. Жаңағы бізді оятса басымызға берген тәуелсіздіктің қадір қасиеті, соны ұстап тұру деген дүние. Бұрын қақсыз болдық деп айта алмаймыз, өйткені біздің әке шешеміз бізді өзінің бар білгеніменен жаңағы намаз оқып құлшылығын жасамағаныменен оған тіпті мүмкіндік те бермеді ғой ол кезде мысалы. Соған қарамастан жаңағы барлық жаңағы біздің мұсылман екенімізді керек десе бізде салт дәстүрдің барлығы тіпті негізгі бөлігі біздің осы дінімізбен тіке қайнасқан, біте қайнасып бірге өскен дінімізден алынған. Сол дінімізден алынған нәрселер біздің салт дәстүрімізге айланған көп. Сондықтан да жаңағы бізді бала кезімізде қысқасы бісміллахсыз тамақ ішпеу туралы тіпті бір кез келген нәрседе кіріп шығудан тартып отырып далаға бісміллахсыз істемеу туралы осыны бірінші айтып отырады, бірінші айтып отырады. Ал сондықтан біз мұсылман екенімізді толық қысқасы мұсылманбыз деп өзімізді сөйтіп жүретінбіз. Ал енді Қазақстанға келгеннен бұл Алла тағала бұл мұсылмандық дегеннің қысқасы шын мәнінде жаңағы не екендігін Алла тағала мысалы маған нәсіп етті. Сол Қазақстанда бірінші отанымды тауып келсем Алла тағаланың нәсіп етуімен, сосын тағы бірінші Алла тағала сүргеп жан дүниемді ашып маңдайымды сәждеге қоюды нәсіп қылды. Мұсылмандықтың біздің табиғатымызға, жан дүниемізге, бүтін тұрмыс тіршілігімізге сіңісіп біз тіпті соның ішінде қысқасы солай жаңағы өмір сүріп кеткен халық екеніміздің дәлелін үнемі көріп соған таң қалудамын. Біздің қысқасы өмір сүріп тұрған бүтін болмысымыз, қазақы болмысымызды біз қысқасы ислам шариғатынан тұтастай содан алғанымыз. Қазір қайдасыз аға? Не жазып жүрсіз? Қазір Балдырған журналында, балалар журналында істеп жатқаныма міне 13 жыл болды. Сосын енді балалар журналы барғаннан кейін бірінші енді ол жерде талап қойылады. Қанша айтқанменен өйткені енді істеп отырған жеріңе міндетің. Ол жерге барғаным жақсы болды шынын айтқанда. Неге дегенде балаларға тән бір әңгімелер жинаған және бір өлеңдер әңгімелер жинағым шықты биыл. Өлеңдер жинағым қысқасы дап дайын тұр, ұсынайын деп отырмын балаларға арнап.
балалар енді тазалық қой шын айтқанда, тазалық. Олар қысқасы жаңадан шыққан көк секілді. Иә. Сондай сол жерде солай жұмыс жасап жатырмын. Ал енді жазып шыққаннан бір кітап жарық деген кітабым осы бірыңғай жаңағы осы хақ дінімізді өз қадір халімше біле бастағаннан кейін мына қалған сөздің барлығы қысқасы арзан сөз екен ғой деп одан бас тартып қысқасы осы өзім түсінген қайсы түсініп жеткен жеріме дейін қысқасы хақты жырлауға хақиқатты жырлауға талпындым содан жарық деген кітабым шықты ол бірыңғай осы жаңағы хаққа хақты ақиқатқа арналған қысқасы дініміз исламнан алған өнегеден өмірді қайтадан сол ақиқат көзімен көруден туған дүниелер болды. Балалар тақырыбына қалам тербеуді қомсынатындар да жоқ емес. Сіздің ойыңыз қандай? Ол деген ол қомсыну емес. Ол өзін қомсыну керек сөйткен адам негізінде. Ана балаға неге ақ сүтін береді? Неге ақ сүтін береді? Бала деген кім? Бала деген ертеңгі сенің болашағың ол. Ертеңгі сен ол бала деген. Әгер балаға сен ең кемінде жан жылуыңды бересің ғой мысалы, ата-ана ретінде, иә? Ертеңін ойламаған адам, өзінің мына отырған үйінің іргетасын дұрыс қаламаған адамның адамгершілігі қайда? Бұл тұрғыдан келген кезде нені кімді кім қомсынуы керек екендігін ойлау керек. Кешегі әуезовтер, ана жаңағы мұқановтар ше, барлығы балалар әдебиетімен араласып отырған екен. Және ешқашан қол үзбеген екен содан. Балалар жазушысы болу, немесе балалар ақыны болу енді үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Үлкен жауапкершілікті қажет етеді, өйткені баланың тілін табу оңай емес қой. Өте дұрыс айтасыз. Көп жағдайда жаңа қомсыну емес, осыдан қашады негізінде. Дәл осы тура осыдан қашады. Қысқасы жаңағыны байқап жатамыз ғой. Балаларға бір нәрсе алып барып, журналға шығарайын деп алып келіп жатады үлкен кісілер. Онысы үлкен адамның балаларға арнаған нәрсесі. Қысқасы арнау секілді дүниеде. Ол олай емес, балалардың өз әдебиеті деген ол мүлде басқа нәрсе. Мысалы жаңа ол оған сол балаларға қатысты бүтін сана сезіммен келіп сол балалардың тілін табуға тура келеді. Сондықтан бұның ауырлық жері сол енді. Қалыбын дәл тауып жазатұғын қысқасы соны өсіретұғын жер тура сол екен деп ойлады. Себебі ол жерде артық сөзге рұқсат жоқ. Шығармашылықта бір табиғилық, бір сипат орын алады дейсіз ғой. Қысқасы қалыптылық жаңағы. Қолмен қойғандай қып қою ол сол балалар әдебиет соны үйретеді екен. Өйткені балалар сіздің артық сөзіңізді кешірмейді қысқасы. Қажет етпейді жаңағы. Сондықтан ол жерге барғанда сіз мейлінше жаңағы қысқасы мына қағазды қалай төрт бұрыштап қиса сондай қып барлығын солай беруге өзіңді іздендіреді ғой қысқасы. Ал ол сіздің үлкен әдебиетке келетін болса дәл сол немене. Онда сіздің жағдайыңыз жаман болмайды. Кешегі адамдардың, кешегі ғана жазған әдебиетшілердің балалар әдебиетіне бармағаны кем деген. Мемлекеттің қуатты болуы әрбір шаңырақтағы тәрбиеге тікелей байланысты. Сіз енді өз балаларыңызды қалай тәрбиелей алдым деп ойлайсыз? Мемлекеттің қуаты, мемлекеттің жүрегі адам болса, адамның жүрегі жүрегіндегі ақиқаты ол дін болады. Сондықтан да мен бала шағамды осы нәрсені сезіне бастадым да бала шағамды айту ес білгеннен тартып, қысқасы бір сөзді айта бастағаннан тартып, оны жаңағы өзім білген деңгейде тырысып олардың сауатын аштым жаңағы. Тәрбие деген дінде, бірінші тәрбие дінде, қалған тәрбие соны қоршап тұр. Тәрбие деген сөздің өзі сол дінді сөз шынды. Сондықтан да оған анадан кейін, анадан туып болғаннан кейін ендігі әңгіменің барлығы сол діннің үстінде жүріледі. Соған барлығы соған үйлеседі. Сондықтан мен бала шағама соны беруге тырыстым. Кешегі өзім көрген жаңағы қазақи тәрбиені беруге тырыстым. Жаңағы діннен сауатын ашуға тырыстым. Үшінші кластан бастап жаңағы ауылдағы нағашылар мал бағушы еді сол жерге барып жылына жазда 3 ай қыста 20 күн кемінде сол жерге апарып тура мал бағып отырған ауылдағы атасының үйіне беріп сол жерде қысқасы жаңа қазақи тәрбиені білуге еңбекке болғанда да жаңа қазақи енемізде қазақи
қойдың қиының иісі бармаған мұрнына иісі барып соны жан дүниесімен немесе жаңа түтіннің иісін жан дүниесімен сезінбесе онда қазақтығы оның шықпай қалады. Басқа пәле тілден дейді. Енді мынау жақсы сөз жанға қуат деп те жатады. Мынау 30 тістен шығар сөзге қараулы қойсақ өмірімізге келер түрлі жамандықтардың алдын алады екенбіз. Сіз ашуыңызды қалай тежейсіз? Ашуды пайғамбарымыздың хадисі саллаллаху алейхи ва салламның жаңағы үндеме ашуың келсе үндеме немесе одан кетіп бара жатса жаңағы жатып алуға дейін айтады ғой мысалы иә қысқасы осы мәселелерге осыны мүмкіндігінше естен шығармауға тырысып тіпті өтіп кеткен жағдайда да таубаға келіп жаңағы бір жамандық істеп қойсаң артынан соны бір жақсылық істе деген тағы бір хадис бар мысалы иә осы нәрселерді бағытып алып содан жаңағы тырысып жатырмыз ғой сол бұрын егер мынандай көп дүние болса әжептәуір қысқарды дегенменен адам баласы болғаннан кейін мен осы барлығын өстіп ақсыздықтың үстінен жүре алдым деп айта алмаймын себебі олай болу мүмкін емес адам баласына иә бірақ қателік кетсе дереу сонан қайтуға тырысып кешірім сұрауға тырысып жаңағы біреуді ренжітіп алсақ сондайға тырысу арқылы жаңағы кішкене нәпсіні суытып қысқасы жаңағы адам баласы өзін өзі үнемі түзеу арқылы өседі дейсіз ғой кемеліне келеді дейсіз ғой түзеу оның өсуі екен енді қысқасы қателігін түсініп отыру арқылы қателігіңді түсініп таубаңа келіп жаңағы кешірім әсіресе кешірім сұраса мына адамның нәпсісі деген ше кешірім сұратпайды екен көбінде өз біреуден бір қателік болып қалсаң енді қате сол жерден кешірім сұрасаң әгер кешірім сұрауға қабілетің жетсе сенің онда нәпсің әжептәуір қысқасы жаңағы ауыздықты алып немесе дұрыс жағынан есейіп қалады екен енді осындай нәрселерге тырысамыз ғой енді иә сол арқылы сенің бұрынғы әжептәуір мінезің өзгеріп әжептәуір нәрседен табиғи түрде сен кетіп оның өте бір ұшына шыққан ауырлары қалады екен сенде сонымен күресесің өмір бойы күресесің күрес дегеннің өзі шындыққа ұмтылыс қой иә жастарды елжандылыққа отансүйгіштікке тәрбиелеу үшін ақын құлгерім еліміз қандай үлес қосты пайғамбарға берілген уахи хақ шындыққа ылғи қылыш қанжар кезелді саған жетпей жататыны ақиқат ақиқатқа жетпегеннің өзі өлді ақиқатқа жетпегеннің сөзі өлді өтірікті өбістіргені үшін де хақ құлдардың ерітеді сөз елді дүбір толы дүниенің үстінде дүбір толы дүниенің үстінде хақ құлдардың сөзі қалар мәңгі боп хақ еместің қалай айналар міскінге өз арына өзі шапқан әңгі боп дейді сондықтан хақтан хақ пайғамбарымызға берілген хақ дінімізді толық дұрыс тура ұстансақ бізді алатұғын ешнәрсе жоқ ұрпағымызды дұрыс жолынан тайдыратын да ешнәрсе жоқ мемлекетіміздің баянды болуын міне осы хақ дінінде тұрып қана біз жаңағы сол нәтижеге жете аламыз еліміз аман жұртымыз тыныш мемлекетіміз баянды болсын құлгерім аға енді мынау студиямызға келіп ойлы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алла разы болсын дейміз алла деніңізге саулық отыңыздың басына амандық қызметіңізге абырой берсін құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті естеріңізге сала кетейік студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы болған белгілі ақын құлгерім елемес мырза емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын